Жұмыс істемейтін досыңның сылтаулары. Брат, жұмыс істейсің ба? Құр жүрсің ғой үйде. Мен просто біреуге жұмыс істемеймін да, өз өзіме жұмыс істеп жүремін қанымда. Мотивационный роликтер көремін, солай. Брат, или интернетке работа деп жаз, жұмыс деген жетіп артады. Мен просто работа деген сөз раб деген сөзден шыққан да, ше? Раб деген құл дегенді білдіреді. Или ше, бір күшті зарплатасы бар жұмыс бар, соны істейсің ба? Мен андай айлыққа қарап отырамаймын да, ше? Бір айлықтан бір айлықты күтіп, ондай істемеймін мен, брат. Сонда не жұмыс істегің келеді сен? Өз өзіңе жұмыс істеген кайф қой. Әй дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ, өзің бастаң, әйгіл кофе деп қой екен. Сонда сен зарплатаң қанша болу керек сонда айлық табысың? Мен расходтарым бәрі толық жабылу үшін кем дегенде миллион болу керек қой. Даже миллионның өзі аздық етеді негізі. 1.5-2 миллион шетелге шығатын анау мынау ит алсам ба деп жүрмін, короче собачий корм көп енді, көп кетіп қалады.